Антарктида қар басқан және мұз басқан материк әлі күнге дейін көптеген құпияларды сақтайды. Белгілі себептерге байланысты оны зерттеу қиын, сонымен қатар ол экономикалық тұрғыдан өте перспективалы емес. Дегенмен сіз қайдан білесіз, мүмкін біз мәңгілік мұздың арасынан күмбезді қалаларды көретін шығармыз. Нео. Антарктида туралы 29 қызықты деректер. Антарктида қар басқан және мұз басқан материк әлі күнге дейін көптеген құпияларды сақтайды. Белгілі себептерге байланысты оны зерттеу қиын, сонымен қатар ол экономикалық тұрғыдан өте перспективалы емес. Дегенмен сіз қайдан білесіз, мүмкін біз мәңгілік мұздың арасынан күмбезді қалаларды көретін шығармыз. Антарктикалық фактілер. Антарктида планетамыздың ең аз зерттелген континенті. Қызықты жер туралы фактілер. Антарктиданың өзінің бірінші деңгейлі интернет домені бар. Ол олардың елдерінің ешқайсысына жатпайды. Антарктиданың мұзы дүние жүзіндегі тұщы судың 70-80% құрайды. Антарктида аумағында 140-тан астам сұйық суды мұз асты көлдері табылды. Ол жалғыз ғана континент уақыт белдеулеріне бөлінбейді. Антарктикалық құрғақ Мак-Мердо шөлінде 2 миллион жылдан астам жауын-шашын болған жоқ. Бұл планетадағы ең құрғақ жер. Антарктикалық құрғақ шөлдер бізді Марста күтіп тұрған жағдайға ұқсас аймақ. Марс туралы қызықты деректер. Тұрақты тұрғындар жоқ. Антарктида, мұнда әр түрлі елдерден келген ғалымдардың жалпы саны әдетте қыста 1000-ға жуық, жазда 5000 адамға дейін жетеді. Бұл аймақтардағы ең жылы ай ақпан. Антарктидада ағаштар өспейді. Ағаштар туралы қызықты деректер. Бұл бөліктердегі айсбергтер шындыққа жанаспайтын өлшемдерге жетеді. 2000 жылы Антарктикадағы мұздықтардың бірінен ұзындығы 295 шақырым және ені 37 шақырымнан асатын айсберг бөлініп шықты. Бұл Ямайка аралынан да көп. Антарктиданың жағалауында әлемдегі ең таза теңіз, Уэдделл теңізі, теңіздер туралы қызықты деректер. Қыста байланысты жағалау суларының мұздануына қарай Антарктиданың ауданы 2 миллион шаршы шақырымға, яғни 2 есе дерлік артады. Соқыр ішек пен даналық тістерін алып тастамаған қызметкерлерге антарктикалық ғылыми станцияларда жұмыс істеуге рұқсат етілмейді. Антарктида мұзының астында көлемі Альпі тауындай тау сілемі жасырылған. Солтүстік мұздың еруіне байланысты кейбір ғалымдар полярлық аюларды Антарктидаға көшіруді ұсынады. Антарктидада жазда уақытша өзендер пайда болады. Олар жылына бірнеше ай ағып тұрады. Өзендер туралы қызықты деректер. Антарктида ең құрғақ материк, жауын-шашын Сахара шөлінен 5 есе аз. Бұл жерде пингвиндердің 17 түрінің 6 түрі мекендейді. Антарктидада қанатты жәндіктер жоқ. Бұл жердегі ең күшті жел соғады. Антарктидада өткен жалғыз концерт ғылыми станция қызметкерлері үшін өнер көрсеткен Metallica рок тобының концерті. Планетадағы ең төменгі температура Антарктидада тіркелді, -89,2 градус. Антарктиданы қамтитын мұздың орташа қалыңдығы 1,5 километрден асады. 52 миллион жыл. Бұрын Антарктидада жылы тіпті ыстық болды. 1972 жылға дейін Антарктидада атом электр станциясы жұмыс істеді, бірақ реактор ыдысының зақымдалуына байланысты ол тоқтатылды. Шамасы Антарктидада мүктің 100 түрі мен қынаның 200 түрі өседі. Мүктер туралы қызықты деректер. Антарктида 1820 жылы ғана ашылды, дегенмен оңтүстік материктің болуы бұрыннан белгілі болды. Ғалымдар осы оқиғадан көп бұрын жасаған